Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін біз күрделі функцияның декомпозициясын қарастырайық. Яғни бізде беріп тұр f at x беріп тұр, g f at x беріп тұр. Демек, біз табуымыз керек, g at x-ті табуымыз керек. G at x-ті қалай табамыз? Берілген есеп шешудің екі вариантын қарастыруға болады. Яғни бірінші әдіс. F at x-тен x минус 5 болса, онда y-тен болады x минус 5 деген сөз. Осыдан x-ті табатын болсақ, y плюс 5-ке тең. Яғни x-тен y плюс 5-ті әкеліп, міне g f at x-ті x-ның орнына әкеліп қоямыз. Сонда бізде қандай шығады? 2 көбейтілген x-ның орнына қойып жатыр, y плюс 5-тің квадраты. Минус 13 көбейтілген x-ның орнына қойдық, міне y плюс 5-ті. Плюс 14-ке. Жақшаны ашып ықшамдаймыз. 2 көбейтілген a плюс b-ның квадраты. a квадрат плюс 2ab плюс b квадрат. Минус 13y минус 65 плюс 14-ке. Жақшаны ашып ықшамдаймыз. 2y квадрат плюс 20y плюс 50 минус 13y минус 65 плюс 14 тен болады. 2y квадрат, яғни ықшамдап жатық та, өрнектерді ықшамдап жатық. Плюс 20y минус 13y плюс 7y плюс 50 минус 65 минус 15 плюс 14 минус 1. Сонда бізде шықты 2y квадрат плюс 7y минус 1 деген. Демек, g at x неге тең? Яғни, мына y-терді x-пен алмастырамыз. Сонда бізде шығады 2x квадрат плюс 7x минус 1 деген. Немесе, екінші әдіс. Екінші әдісіміз. Бізде міне, g at x деген бізде тең болды. 2x квадрат минус 13x плюс 14 қоя. Бізде міне g at x тең болды. g f at x. G f at x. x квадрат минус 13x плюс 14 қоя. Яғни бізде f at x минус 5-ке тең болды. Яғни g x минус 5 тең болды 2x квадрат минус 13x плюс 14 деген сөз. Демек, біз мына жерде міне, x-ның орнына біз x минус 5-ті қойдық, я? Сонда g x минус 5-ті бұлай шығаруымызға болады. 2 көбейтілген x минус 5 квадрат арғарата мына минус 13x плюс 14-ті шығаруымыз керек. Демек, қалай есептейміз? X минус 5-ті квадраттап 2-ке көбейтсек, біз мынаны алдық, я? 20 минус 5 шығады, я, бізде? Так, 2 x минус 5-тің квадратын ашып алсақ, бізде қандай шығады? 2x квадрат. Так, минус 10x 2-ке көбейтем, минус 20x. Так, плюс 25 2-ке көбейтем, плюс 50 деген шығады. Мынаны ашқанда. А бізде шығу керек минус 13x плюс 14, яғни минус 13x шығу керек. Бізде мына жерде минус 20x бар. Демек, минус 13x шығу үшін 7x-ті қосуым керек деген сөз. Қосам 7x-ке. Енді плюс 14 шығу керек, бізде тұр, плюс 50 тұр. Плюс 14 болу үшін 36-ны азайтуым керек. Сонда бізде міне плюс 7x минус 36 деген шықты. Енді бізде шыққанда былай шығу керек, міне 2 x минус 5-тің квадраты қосылған a деген сан x минус 5 плюс b деген сан мінде. Осындай типте шығу керек есеп. Демек, мына жерде қарайық, 2 x минус 5-тің квадраты плюс міне 7x дегенде 7-ні шығарып жіберем керек жақшаның ішінде. Яғни, себебі менде жақшаның ішінде x қалу керек. Демек, 7x-ті 7-ні шығарып жіберу үшін минус 36-ны минус 35 минус 1 деп жаза аламын. 35-тен 7 шығады. Қазір мына жерде 36-тан 7-ні шығара алмай қаламыз, я? Сонда бізде шығады 2 x минус 5-тің квадраты плюс 7-ні шығарып жібереміз. Міне жақшаның ішінде x минус 5 қалды міне. Екеуі бірдей, минус 1. Болды. Сонда бізде g at x неге тең болып тұр?
Сонда бізде жат x-тен болып тұр 2x квадрат плюс 7x минус 1-ге. Осы тәсілмен де шығаруға болады. Бұл бізде екінші әдісіміз. Тағы да бір мысал қарастырып көрейік. Екінші есеп болсын. Так, екінші есеп. Бізде беріліп тұр міне f x минус 2 тен болады 2x квадрат минус 3x плюс 1-ге. Бізге не табу керек? f от x-ті табу керек. f от x табу керек. Есепке қараймыз. Бізде не беріліп тұр? Бізде беріліп тұр жат x беріліп тұр. x минус 2-ге тең. Яғни бізде міне f жат x деген сөз ғой міне. f жат x сонда бізге беріліп тұрған. 2x квадрат минус 3x плюс 1 деп. Демек, екі әдістің кез келген біреуін қолданамыз, f от x-ті табамыз. Но екі әдіспен де шығарып көрейік бұл есепті. Бірінші әдіс бойынша шығарсақ, жат x минус 2-ге тең болса, яғни y тең x минус 2 деген сөз. Осыдан x тапсам, y плюс 2-ге тең. Осыны әкелемізде, міне f жат x-ке қоямыз. Яғни 2 көбейтілген y плюс 2-нің квадраты, міне жерге әкеліп қойып жатырық. Мынаған әкеліп қоямыз. Мұнда x жоқ, қойылмай тұрған. Минус 3 көбейтілген y плюс 2 плюс 1. Жақшаны ашамыз, ықшамдаймыз. 2y квадрат плюс 4y 2-ге көбейтем плюс 8y. Плюс 4 2-ге көбейтем плюс 8. Минус 3y минус 6 плюс 1. Сонда бізде қандай шықты? 2y квадрат плюс 8y минус 3y плюс 5y плюс 8 минус 6 2 плюс 1 3 плюс 3. Демек, f от x тапқан кезде x пен жазамыз да. 2x квадрат плюс 5x плюс 3-ге тең. Осындай бірінші әдісіміз бойынша. Есептер жеңіл шығады. Екінші әдіс бойынша қарайық. Так, екінші әдіс бойынша. Так, fx минус 2, яғни x орнына x минус 2-ні қойып жатырық, 2 көбейтілген x минус 2-нің квадраты. Енді ар жағын табу керек, плюс көп нүкте. Енді мынаны ашып алайық. Яғни 2 көбейтілген x минус 2-нің квадратын ашайық. 2x квадрат минус 4x 2-ге көбейтем минус 8x минус плюс 8 плюс 4 2-ге көбейтем плюс 8, тең болады. 2 x минус 2-нің квадраты. Енді қараймыз. 2x квадрат. 2x квадрат міне есептің шартында бар. Міне 2x квадрат. Міне жерде 2x квадрат. Минус 8x. Бізде шығу керек минус 3x. Демек, минус 8x-ке нешені қосса минус 3x шығады. Яғни плюс 5x болады. Плюс 8. Бізде шығу керек плюс 1. Демек, плюс минус 7 болады. 8-де 7 алсам, плюс 1 ғой. Ар қарата кет. Енді бізде міне x минус 2, мына де x минус 2 болу керек. Тең болады. Ол үшін істейміз. Тең болады. 2 x минус 2-нің квадраты плюс, қазір мен 5-ті шығар жіберсем, жақшаның ішінде менде x минус 2 болу керек. Мына жерде қазір 5-ті x минус 2-ге көбейтсем, 5x минус 10 деген шығады. Менде 5x минус 7 бар. Минус 10 шығып кетті. Ал маған минус 7 керек. Демек, минус 10-ға нешені қоссам, минус 7 болады. Яғни оған 3-ті қоссам, демек, плюс 3 деген сөз. Болды. f от x жазамыз. f от x тең болады. 2x квадрат плюс 5x плюс 3-ге тең. Яғни міне біз бірінші әдіспен шығарғанда да осы жауапты алдық, екінші әдіспен шығарғанда да осы жауапты алдық. Сонда біз не үшін екі әдісті көрсеттік? Себебі сіз өзіңізге ыңғайлы әдісті табасыз. Бірінші әдіспен шығаруыңызға да болады, екінші әдіспен шығаруыңызға да болады. Қай әдіспен шығарсаңыз да есеп қате болмайды. Так, бүгінгі сабағымыз осындай.
Егер сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазуларыңызға болады. Так, сабақты аяқтаймыз.